Масаны жеңе алмаған Павлодар әкімдігі инелікке ескерткіш қойды. Ерекше мүсін қаладағы саябақтардың бірінен орын алған. Тас мүсінді жасау мен орнатуға қазынадан 2 миллион теңге жұмсалыпты. Ал инеліктің кескінін мүсінші Мұрат Әбілқасымов пен Виктор Татарович жасапты. Идея установить скульптуру принадлежит жителям. Инеліктің мүсінін қою идеясын қала тұрғындары ұсынды. Өйткені шахар халқы осы жәндікті масамен күрестің символы ретінде көреді. Инеліктің келуі павлодарлықтарды қуантады. Бұл саябақта инеліктен бөлек қанатты періште, кітаптың құдіреті секілді тағы да басқа мүсіндер бар. Жаз басталса, Кереку халқы шыбын шіркейге таланады. Билік қансорғыштармен жыл сайын күрессе де оларды жеңе алмай келеді. Сондықтан да инелікті масамен күресудің символы ретінде таңдап, оған құрметпен қарауды жөн көріпті.